бұл депутаттық сауалымның артында мыңдаған адамның таусылған төзімі үзілуге азғалған қалған үміті жатыр олар батыс қазақстан облысының ең шалғай ауылдарында тұрады бөкейорда ауданы мен жәнібек ауданындағы жұрт көз ашқалы түзу трасса жөнделген жол көрген жоқ қазірде жұрт облыс орталығы оралға дейін көлікпен кемі 7-8 сағат жүруге мәжбүр жаңбыр жауса батпаққа батқан бұқара 14 төрт он бес сағат жол жүреді көбісі күре жолдың бойында қонып қалады салдарынан ауыр науқасқа шалдыққан адамдар мен сәбилердің қалай қиналатынын айтпай ақ білерсіздер жергілікті жұртқа үміт берген жаңалық 2018 мың он сегізінші жылы батыс қазақстан облысының бөкей ордасы және, -және қасталов аудандарын облыс орталығы оралмен жалғайтын жол салу жөнінде үкіметке тапсырма берілді 2019 мың он жылы жәнібек ресей Федерация шекарасына дейінгі 142 шақырым жол және 103 шақырымдық бейсен өнеге сайқын жолы барлығы 245 шақырым жол учаскелерінің жобалау сметалық құжаттамасы әзірленіп 2021 жылы жол құрылысы аяқталады делінген бірақ арада аттай төрт жыл өтті республикалық маңызы бар 245 шақырым күре жолдың тек 124 шақырымы ғана жасалды қалғаны шұрық тесік батпақ болып жатыр жүру мүмкін емес екі мың жиырма жылдың сәуірінде президент қасым жомарт кемелұлы тоқаев үкімет пен батыс қазақстан облысының әкімдігіне өңірдегі жол мәселесін тез арада шешуді тапсырды және 2021 мың жиырма бірінші тиіс болған қазталов жәнібек бөкей орда аудандарын облыс орталығы оралмен байланыстыратын күре жолға әлі асфальт төселмегенін шегелеп айтып тиісті жұмыстардың белгіленген мерзімде орындалмауына кінәлілер жазалануға тиіс деді дәл осы сыннан кейін сол кездегі индустрия және инфрақұрылымдық даму вице министрі қызметінен босатылды бірақ жол сол жолдың бүгін ертең бітетін түрі жоқ мәселе мынада ұзындығы 245 шақырым болатын аталған жолға бөлінген қаржының 49 тоғыз игерілген ақша бар бірақ батыс қазақстан облысында қиыршық тас пен битум жоқ оны көрші облыстар мен көрші елден тасымалдау керек жол құрылысын аяқтау үшін биыл мың тоғыз тонна қиыршық тас керек оны әкелуге 28 сегіз мың вагон қажет бірақ бұйылғы жылға тек жеті жарымың мың вагон қарастырылған бұл өзі кезегенде жолға қажетті материалдың жетіспеушілігіне жол құрылысы мерзімінің ұзаруына және жоба ғынының өсуіне әкеледі келесі мәселе битум жетіспеушілігі 2022 жылы битум болмауынан облыстағы сандардың жартысына жуығы тамыз айнан бастап жұмыссыз қалған ұсыныс -ұс. бірінші жобалау сметалық құжаттамаға сәйкес битум бағасын бекіту мүмкіндігін қарастыру яғни мерзімдік баға өсуіне тыйым салу екінші облыстың қажеттіліктерін қамтамасыз ету үшін битум тасымалдайтын батыс қазақстан облысының аумағында орналасқан бір трейдерді анықтау керек себебі ақтөбе қызылорда атырау қостанай және батыс қазақстан облыстарына бір трейдер ғана битум жеткізеді бұл мәселе облыстық маңызы бар ақжайық жаңағыла сайқын жолдарының да кеше кешеуілдетіп тұр үшінші ай сайын батыс қазақстан облысындағы жол құрылысына қажетті қиыршықта жеткізу үшін 1500 темір жол вагонын сұраған мамандардың ұсынысын да жіті қарастыру керек президентіміз шегелеп тапсырғандай қасталов жәнібек бөкеорды аудандарын облыс орталығы оралмен байланыстыратын тас жолдың құрылысы тез аяқталса бұл отандық туризмнің дамуына да ерекше екпін берер еді өйткені тақтайдай тас жол төселсе халық күй қағаны құрманғазының дина нұрпейісованың батыр ақын махамбет өтемісұлының кеңес одағының батыры мәншүк мәметованың ақын тайыр жароқов сынды ұлылардың туған жерін көруге ағылып келер ал осындай ұлылар туған жердегі жұрт қазір жолға шықса батпаққа батып жерге жығылып құлап жатыр